Маңғыстаулық таэквондошылар Атырау қаласында өткен жарыста жақсы нәтиже көрсетіп жүлделі оралды. Спорттық додаға еліміздің командаларынан бөлек ресейлік спортшылар да қатысты. Халықаралық жарыста 400-ге жуық спортшы өнер көрсетіп ең мықты деген атаққа таласты. Мына бүлдіршіндер Маңғыстау командасының ең жас спортшылары, бірақ бұл дода олардың алғашқы жарысы емес. Жас өрендер осыған дейін де ішкі чемпионаттарда жақсы нәтижемен көзге түскен. Ел ертеңін бүгіннен баста ойлаған ата-аналардың сенімі ақталды. Менің атым Сапарбаев Жақсылық. Атыраудан бірінші орын алып қойдым. Үш балан жеңдім. Соның арасына бірінші орын алдым. Мен таэквондодан бір жыл қатыстым. Жақындағы жарыста бірінші орын алдым. Атырау қаласынан салмағымда екі адам болды. Екі адамды ұтып, жеңіске жеттім. Жалпы командалық есепте маңғыстаулықтар үшінші орынды еленді. Өңір намысын 31 спортшы қорғап, 25-е жеңіс тұғырынан көрінді. Осы орайда бапкер жұмысын атап өтпеске болмас. Жаттықтырушы кез келген жарыстың өзіндік қиындықтарын айтып, алдағы дайындықтарымен бөлісті. Ойлаған нәтижемізге жеттік. Өткені біздер бірінші сол барған кезде 5 алтын, 6 күміс деп есептеп барды. Өткені 15-30 баланың ішінен бір жоқ дегенде 13-14 баласы орын алады деген сияқты. 60% деген. Енді ол көрсеткен жақсы көрсеткіш болды. Алдарымыз жақсы нәтиже көрсетіп, бәріміз қала өз облысымызға келіп, мәз-мәйрам болып келдік. Қуанышты болып. Алдымызда Шымкент қаласы оңтүстік кубогы болады. Соған қазір дайындық бастап кеттік. Жас спортшылардың ендігі арманы аймақ намысын одан әрі асқақтату. Келесі меже Шымкент қаласындағы республикалық жарыс. Жергілікті таэквондошылар спорттық бәсекеге дайындықтарын бастап кетті. Нұрлан Үсен, Еркін Қарасайұлы, Дзелбай Нұрбай, Айна Ақпарат.